Тәуелсіздік тұғыры тұрақтылық. Дәл осы тақырып аясында Түркістан облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 23-ші сессиясы өтті. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев өңірлік ассамблеяларға патриотизм, мемлекеттік тіл жөнінде бірқатар нақты тапсырмалар берген болатын. Жиынның мақсаты осы айтылған қағидаттарды саралап, атқарылған жұмыстарды талқылау болды. Сессия жиынында заңнамалық талаптарға сәйкес ротация тәртібімен 2010 жылдан бері облысы Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының қоғамдық негіздегі орынбасарларының орнына облысық тәжік этномәдени бірлестігінің төрағасы Юлдаш Султанов пен облысық түрік этномәдени бірлестігінің төрағасы Сарманбай Сафаровтың кандидатуралары ұсынылып сайланды. Кеңес мүшелері жаңа лауазым иелерінің өңірдегі қоғамдық келісіммен жалпы ұлттық бірлігін сақтау саласындағы алдағы уақытта атқаратын жұмыстарына сәттілік тіледі. Жиында сөз алған облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев сессияның күн тәртібінде қаралған Қазақстан халқы ассамблеясының 19-ші сессиясының шешімдерін іске асыру мәселелері жайында айта келе алда тұрған бірқатар міндеттерді атап өтті. Ел аумағындағы барша этнос өкілдерін берекелі шаңырағының астына топтастырған ассамблея осы ширек ғасырда маңызды әр қажетті құрылым екендігін дәлелдеді. Қазақта дал қуған ердің аты мәшһүр, жау қуған елдің туы мәшһүр деген атал сөз бар. Дау шарға ілесіп, ел үшін алатайдай білдіру ердің ісі емес. Біз бүгін өркениетті қоғам құруға бет алдық. Ал өркениетті қоғамның басты шарты заңның үстемдігі мен құқықтың салтанат құруы. Медиация тараптарды татуластырып, өнбес даудың өріс алуына жол бермейді. Елбасының бұл институтты әрі қарай дамыту ісін Қазақстан халқы ассамблеясына жүктеуі уақыт талабынан туындады. Қазақстан Республикасының медиация туралы заңының қабылданғанына 10 жыл, ассамблея жанындағы медиация кабинеттерінің ашылып, жұмыс жасап жатқанына 5 жыл толып отыр. Бүгінде қоғамдық келісім кеңестері мен аналар кеңесі, этномәдени бірлестіктердің беделді өкілдерін бір ғана қоғамдық медиатор атауына біріктіріп, халық арасында қарқынды қолданылуын, дау шарлардың төмендеуін ассамблея өзінің негізгі мақсаты етіп жұмыс жүргізуде. Өңірімізде қайырымдылық мақсаттарында шаралардың саны артып, қоғамдық мәнге ие болып келеді. Атап айтқанда облыс көлемінде 2019 жыл 398 қайырымдылық іс-шаралар ұйымдастырылып, жалпы суммасы 211 миллион теңге көлемінде халықтың әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтары, Ұлы Отан соғыс ардагерлері, көп балалы аналар, мүмкіндігі шектелген азаматтарға, демеушілер мен меценаттар, жеке кәсіпкерлер тарапынан заттай қаржылай көмек көрсетілді. Сонымен қатар Мақтарал ауданында орын алған су тасқынына байланысты Түркістан облысы Қазақстан халқы ассамблеясы жанына арнайы штаб құрылып, зардап шеккен отбасыларға қайырымдылық көмектерін үйлестірілді. Облыс Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы құрылымдардың этномәдени бірлестіктерінің демеушілігімен Мақтарал ауданындағы тұрғындарына азық ауқат, киім кешек, тұрмыстық қажет заттар жеткізілді. Сондай-ақ сессия мәжілісінде қатысушылар облыс көлемінде жүзеге асып жатқан қайырымдылық, денсаулық, медиация және тәуелсіздік жылдарында Қазақстанның дамуына жастардың қосқан үлесі жайында айта келе осы бағыттар бойынша бірқатар ұсыныстарын жеткізді. Биылғы жылы жаңғыру жылы жастар қозғалысының бастамасымен жастардың нысаналы топтары арасында құқықтық мәдениетті арттыру және қоғамдық тәртіпті бұзудың алдын алу, серпін 2050, еңбек және мәңгілік ел жастары индустрияға мемлекеттік бағдарламалары жүзеге асырылуда. Стратегияға сәйкес дамыған 30 елдің қатарына қосылу үшін білікті мамандар даярлау мәселесі күн тәртібінен түскен емес. Осыған орай әлеуметтік жобалардың мүмкіндіктері туралы аудан, қалалардағы орта арнаулы және жоғарғы оқу орындарында оқитын жастар арасында ақпараттық насихаттық жұмыстарын жүргізу бүгінде атқарылып жатқан нақты істердің бірі болып отыр. Жалпы өңірімізде соңғы 5 жылдың көрсеткіші бойынша серпін 2050 бағдарламасы аясында 10364 жас білім алуда. Түркістан облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанында түрлі ұлттардың жастарынан құралған жаңғыру жолы өңірлік штабы, достық клубы, айбын әскери патриоттық клубы, волонтерлар қозғалысы, облыстық этномәдени бірлестіктер жанындағы жастар қанаттары жұмыс істейді.
Сессия жұмысын қорытындылаған өңір башысы халық бірлігін нығайту, Қазақстанды қоғамның негізін қалаушы құндылықтары бойынша қоғамдық келісімді қолдау және дамыту. Сондай-ақ ассамблеяның мақсаты мен міндеттеріне қол жеткізу үшін этномәдени және өзге де қоғамдық бірлестіктердің күш-жігерін біріктіруді қамтамасыз ету бойынша міндеттерді жүктеді. Салтанат Рүстембек, Олжас Құдайбергенов, Айға қоғамдық телеарнасы.